құрметті студенттер. Бүгінгі тақырып, бірінші тақырып аудиттің мазмұны, мәні және түрлері. Негізгі қарастырылатын сұрақтар. Аудиттің мазмұны, мәні және мақсаты. Аудит түрлері. Екінші сұрақ аудиттің пайда болу және даму тарихы. Үшінші сұрақ аудит функциялары. Аудит Қазақстан Республикасының заңнамасында белгіленген талаптарға сәйкес қаржылық есептіліктің дұрыстығы мен объективтілігі туралы пікір білдіру мақсатында заңды тұлғалардың қаржылық есептілігін тексеруді білдіреді. Аудиторлық қызметтің мәні оның клиенттерге қаржылық есептілікті төлем есеп айырысу құжаттамасын тәуелсіз тексеру, түрлі қызметтер мен консультациялар көрсету, бухгалтерлік есепті жүргізу және қалпына келтіру, ұйымның активтері мен міндеттемелерін бағалау, салық декларациясын жасау, қаржы шаруашылық қызметке экономикалық талдау жүргізу және тағы басқа бойынша қызметтер, ұсынатын аудиторлық фирмалардың, аудиторлардың кәсіпкерлік қызметі болып табылатындығында. Қаржылық есептілік аудиттің мақсаты аудиторға қаржылық есептілікті жасаудың белгіленген тұжырымдамалық негізіне сәйкес қаржылық есептіліктің барлық елеулі аспектілері бойынша дайындалғанда қатысты қорытынды жасауға өз пікірін білдіруге мүмкіндік беру. Аудит мақсатының стандартты анықтамасына қарамастан, іс жүзінде аудиттің мақсаты клиенттің аудиторға қойған мақсаты деп түсіну керек. Аудиттің мәні. Аудиттің мәні тиісті тараптардың мүдделеріне қол жеткізуден тұрады. Бұл мүдделерге экономикалық субъектілердің иелері атынан мемлекеттің атынан салық қызметі, қаржылық есептіліктің әр түрлі пайдаланушылары, аудиторлар меншік иесі мен мемлекеттің мүдделерін қорғауда есеп пен есептілікті қамтамасыз етуде. Аудит міндеттері. Аудиторлық қызметтердің негізгі міндеті экономикалық субъектінің қаржы шаруашылық қызметін реттейтін заңнамалық сақталуын, сапалы тексеруді қамтамасыз ету, бухгалтерлік есеп жүргізу, есеп беру және пайдаланушыларды қаржылық жағдай туралы ақпаратпен қамтамасыз ету. Іскерлік ортада есептік деректері аудитор қорытындымен расталмаған кәсіпкерлерге сенім аз болуы мүмкін. Бұл үшін олар экономикалық қатынастардың тұрақтылығын дәлелдейтін ұзақ серіктестік қатынастарды қажет етеді. Міне осы кестеде аудит түрлері жазылған көрсетілген. Критерийлер ақпаратты пайдаланушыларға қатысты сыртқы және ішкі бөлінеді. Заңнама талаптарына қатысты міндетті бастамашыл болып бөлінеді. Аудит объектілері бойынша банктік, сақтандыру компанияларының аудиті, биржалардың, инвестициялық институттардың және зейнет ақы қорларының аудиті, жалпы және мемлекет болып бөлінеді. Мақсаты бойынша қаржылық есептіліктің аудиті, салықтық, сәйкестік аудиті, операциялық аудит, арнайы экологиялық және тағы басқа. Жүзеге асыру уақыты бойынша бастапқы келісілген. Тексеру сипаты бойынша растайтын жүйелік бағытталған тәуекелге негізделген аудит. Назарларыңызға рахмет. Тақырып аяқталды.